Здравствуйте, ребята! В здоровом теле здоровый дух. 36-й урок. Чисто жить, здоровым быть. Таза өмір сүру деніңнің саулығы. Ты научишься понимать значение слов и словосочетаний, о личной гигиене и использовать их в речи, составлять вопросы к тексту. Упражнение первое. Подумай. Вставь пропущенные клеточки, буквы И, А, Я, Е. Что получилось? Бос түргөздерге мына қоямыз. Не шықты? Как ты понимаешь выражение «личная гигиена»? Жеке бастың гигиенасы дегенді қалай түсінесің? Для ответа используй интернет или толковый словарь. Жауап үшін интернетті немесе сөздік қолданамыз. Упражнение второе. Послушай стихотворение. О каком вредном совете ты услышал? Өлең жолдарын тыңдаймыз. Қандай зиянды кеңес туралы естідің? Вредный совет. Никогда не мойте руки, шею, уши и лицо. Это глупое занятие не приводит ни к чему. Вновь испачкаются руки, шея, уши и лицо. Зиянды кеңес. Ешқашан қолыңды, бетіңді, мойныңды, құлағыңды жума. Бұл ақымақтың ісі. Бұл ешқашан жақсы нәрсеге әкелмейді. Қолың, бетің, мойның қайтадан ластанады. Вредный, зиянды, совет, кеңес, испачкается, ластанады. А теперь вопросы. Почему вредный совет называется глупым занятием? Зиянды кеңес ақымақтың ісі деп неге аталады? Какой правильный совет ты можешь дать другу по парте? Парталас досыңа қандай дұрыс кеңес бересің? Нарисуй на отдельном листе бумаги портрет мальчика или девочки, которые выполнили этот вредный совет. Осы зиянды кеңесті орындаған ұлдың немесе қыздың суретін бір бетке саламыз. Постарайтесь с помощью слов описать этого мальчика или девочку как опрятного человека. Жаңағы суретке салған қыздың немесе ұлды таза адам ретінде суреттейміз. Для этого здесь есть слова подсказки. Если мальчик чистый, если девочка чистая, немытый, немытая, грязный, грязная, аккуратный, аккуратная, опрятный, опрятная, неряшливый, неряшливая, красивый, красивая. Напишите в тетради 2-3 словосочетания. Например, дәптерге 2-3 сөз тіркесін жазамыз. Мысалға, чистый мальчик, аккуратная девочка. Точно так же вы должны написать еще 2-3 словосочетания. Упражнение 3. Прочитай текст. О чем он? Мәтінді оқы. Не туралы. Люди должны соблюдать личную гигиену, поддерживать тело, вещи в чистоте. У каждого человека некоторые предметы должны быть только личными, хотя есть предметы, которыми могут пользоваться все. Соблюдение правил гигиены помогает человеку быть здоровым. Адамдар жеке бастың гигиенасын сақтау керек, және денесін заттарын тазалықта ұстау керек. Әр адамның жеке заты болады, ал кейбір заттар ортақ болады. Жеке бастың гигиенасын сақтау деніңнің сау болуы. Составь и напиши 2-3 вопроса к тексту, ответь на них. Мәтінге 2-3 сұрақ дайындаймыз және жауап береміз. Например, мысалға, что нужно сделать, чтобы быть здоровым? Деніңнің сау болу үшін не істеу керек? Идем дальше. Упражнение 4. Прочитай. Составь рассказ о мыле по образцу. Оқы. Осы әңгіме бойынша сабынға әңгіме құрастыр. Это полотенце, оно пушистое и легкое. Полотенцем вытирает руки, лицо, тело. Бұл сүлгі, ол жұмсақ әрі жеңіл.
Сүлгімен беті қолымызды, денемізді сүртеміз. Теперь вы должны составить рассказ о мыле. Сабын туралы осындай әңгіме құрастырамыз. Выполняем самостоятельно. Идем дальше. Упражнение 5. Рассмотри картинки, назови сначала предметы личной гигиены, затем предметы гигиены для всей семьи. Жеке бастың гигиенасына қатысты заттарды атаймыз, кейін отбасына тиесілі сөздерді атаймыз. Мочалка, мыло, крем, шампунь, полотенце, расческа, зубная паста, зубная щетка. Ысқыш, сабын, крем, сусабын, сүлгі, тарақ, тіс пастасы және тіс щеткасы. Например, предметом личной гигиены принадлежит зубная щетка. Жеке бастың гигиенасына қатысты зат ол тіс щеткасы. А предмет гигиены для всей семьи это зубная паста. Барлық отбасына тиесілі зат ол тіс пастасы. Точно так же вы должны правильно назвать остальные предметы самостоятельно. Дәл осылай қалған заттарды да өзіміз атап шығамыз. Упражнение 6. Составь правила личной гигиены. Напиши предложение в тетради. Жеке бастың гигиенасының ережесін құрастыр. Және сөйлемдерді жаз. Вот здесь вы должны составить предложение. Например, первый. Мой руки перед едой. Тамақтың алдында қолыңды жу. Остальные предложения вы должны составить сами. Қалған сөйлемді өздеріңіз құрайсыз. Объясни, как ты понимаешь выражение? Мына сөздің мағынасын қалай түсінесің? Чисто жить, здоровым быть. Таза өмір сүру, деніңнің саулығы. Напиши это предложение в тетради. Осы сөзді дәптерге жазамыз. Ребята, если вы все задания выполнили вместе со мной, то вы молодцы. Урок окончен. До свидания.